Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар бегімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, армысыздар. Бүгін парламент мәжілісінің осы жылғы соңғы пленарлық отырысы өтеді. Күн тәртібінде бірқатар заң жобалары қаралады. Олардың қатарында Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияны ратификациялау туралы заң жобасы бар. Құжатқа 12 тамызда Ақтауда өткен 5-ші саммит аясында Қазақстан, Әзербайжан, Иран, Ресей және Түркменстан президенттері қол қойған болатын. Сонымен қатар депутаттар бизнес ортаны дамыту және сауда қызметін реттеу туралы заң жобасында түзетулер енгізуді жоспарлап отыр. Жайық өзенінде балықтардың жаппай қырылуына қатысты құрылған салааралық комиссияның отырысы өтті. Әзірге белгілісі, жайықтың суы қауіпсіз, ал балықтарға қандай зауал тигенін анықтауға әлі біршама уақыт керек. Атырау су арнасы мекемесінде кешенді тексеру жүргізілген. Оның нәтижесі тек 28-ші желтоқсан күні белгілі болады. Одан кейінгі кезекте Атырау жылу электр орталығы отыр. Балық өнімдері сатылатын орындардың барлығы ветеринарлардың жіті бақылауында. Атырауда бекіре шабақтарын өсірумен айналысатын екі зауыт бар. Оның бірі шығынға ұшырады. Онда тұқым алынатын бекіре балықтарының 4-тен 3-і қырылып қалған, яғни тұқым аламыз деп отырған 217 бекіренің 53-і ғана қалды. 14 жыл осынан бастап тоғанда қалған жаңа тірі балықтарымызды ішкі бассейндерге жайықтан суды қостырып, сол кезде әкеле бастадық. Бірақ одан да нәтиже шыққан жоқ. Бір мезетте де болды, жаңағы қалпына келген сияқты, бірақ ол бәрібір өлім күтуші болды. Қазір уақыт жаңа атап өтті, басшымыз 164 бас өлді. Қызылорда облысында Сырдария өзенінің қорғаныс бекеті бұзылып, Қазалы ауданы аумағындағы 60 гектар жайылымдық жерді су басты. Әйтеуір мал жан аман. Қауіпті аймаққа азаматтық қорғау құрылымдарының 150-дей қызметкері мен 51 арнайы техника жұмылдырылды. Осыдан 10 шақты жыл бұрын тұрғызылған бөгет биыл ғана күрделі жөндеуден өтті. Аудан әкімінің төрағалығымен төтенше жағдайлардың алдын алу және олар жою жөніндегі комиссия отырысы өткізілді. Осыған арнайы штаб құрылды. Қазіргі уақытта жарындының қалпына келтіру мақсатында авариялық материалдар, қамыс, қада, тас материалдары жеткізіліп, жұмыстар жүргізілді. Шығыс Қазақстанда коммуналдық қызмет құны арзандайды. Облыстың 80-ден астам кәсіпорын алдағы 1-ші қаңтардан бастап жаңа бағамен жұмыс істейді. Жылу, су, жарық және кәріз жүйесінің тарифтері 3-10%-ке дейін төмендетіледі. Бұл тұрғындардың 2,5 миллиард теңгесін үнемдейді. Атап өтейік, аймақтағы 10 кәсіпорын жылумен толық қамтамасыз етпеген үшін тұрғындарға 150 миллион теңгені қайтарып берген. У нас Семей водоканал мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны сумен жабдықтау және су тарту қызметтерінің құнын төмендетеді. Бірінші қаңтардан бастап Шығыс энерготрейд кәсіпорнының қызметі де арзандайды. Осылайша облыс тұрғындарының 6,5%-ы жарық үшін төмендетілген тарифпен төлейтін болады. Денсаулық сақтау министрлігі халыққа тегін берілуі тиіс дәрі-дәрмектің сатылмауын қадағалайды. Тегін дәрі-дәрмекті алған науқастар СМС немесе мобильді қосымша арқылы министрлікке хабар берілады. Жаңа жылдан бастап барлық ұялы телефон номерлері тіркеуден өткеннен кейін бұл қызмет жаппай СМС хаттар арқылы тұтынушыларға хабарланады. Алынған мәліметтер сарапталып, әр факті жеке-жеке тексеріледі. Анықталған заң бұзушылықтар министрлік пен қоғамдық денсаулық сақтау комитетіне жолданады. Қазір СМС мақсатында осы желтоқсан айынан бастап 200 мыңға жуық СМС жібердік. Оның 8 мыңы біз Алматыға жауап берді. Мемлекет тарапынан азаматтарға 100 миллиард теңге ақша бөлініп отыр дәрі-дәрмектерге. Медициналық мекеме оны мысалға біз көрсеттік деп адамға көрсетпейтін болса, біз ол туралы азаматтардың көмегімен, СМС көмегімен білгіміз келіп тұр. Себебі ол деген мемлекет тарапынан көрсетілетін қаражат. Ол қаражат үнемді пайдалану керек. Ақтауда орта білім беретін мектептердің бірінде майтабанды емдеп, сымбатты мүсін қалыптастыруға көмектесетін арнайы сынып жұмысын бастады. Мұндай сауықтыру сыныбы аймақта алғаш рет ашылып отыр. Білім ошағында 2700 оқушы бар. Дәрігерлер балаларды жаппай тексерістен өткізуде. Омыртқасы қисайған, я болмаса табаны жалпая бастаған оқушылар тіркелсе, бірден аталған сыныпқа сауықтыруға жіберіледі. Қисайған омыртқаны қалпына келтіру үшін физиотерапия мен массаж жасалады.
Это важно для того, чтобы структура... Қазір балалар арасында майтабан көп. Сондайық ауыр сөмкеден омыртқалары қисайғандары бар. Мұны міндетті түрде емдеу керек. Егер дер кезінде қалпына келтірмесе, оқушының басы ауырып, белі буындармен омыртқасына зақымы келуі мүмкін. Сондықтан да мектептерде сауықтыру сыныптарының жұмыс істеуі маңызды дер едім. Келесі жылдан бастап қостанайлықтарға латын графикасындағы қазақ әліпбиі тегін оқытылады. Қазір облыстағы барлық мемлекеттік органдардың, аудан қалалардың тілдерді оқыту орталығының басшылары семинарларға қатысып, білімдерін бекітті. Сонымен қатар тұрғындар рухани жаңғыру Қостанай мобильді қосымшасы арқылы латын қарпін меңгере алады. Онда кириллицамен берілген кез келген сөйлем мәтіндерді латынша жазып аударуға болады. Бақ беттерінде ғана біз насихаттау жұмыстарын жүргізіп жатқан жоқпыз. Сонымен қатар әрбір оқытып жатқан біз мекемеге барып, мемлекеттік мекеме болсын, бюджет саласының мекемесі болсын, барлық мекемелерге біз бірлескен дөңгелек үстелдер, кездесулер осы жаңа стандарт бойынша өткізіп жатырмыз. Ақтөбелік қолөнершілер елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласы ұлттық өнердің жаңа деңгейге көтерілуіне септігін тигізетініне сенімді. Орта Азия тарихын терең зерттеу арқылы кейінгі уақытта ұмыт қалған өнердің бірқатар салаларына жаңадан дем беру қажет дейді. Бұл мақсатта өңірде қолөнершілер үйін ұйымдастыру да артық емес деген ойда. Танымал зергер Болат Атыраубаев ата-баба өнерін қайта жаңғыртып жүргендердің бірі. Ол әшекей бұйымдарды ескі әдіс тәсілдермен жасауды қолға алған. Тілшіміз Мәншүр Ешқожин толықтырады. Көргөтін қыздыр бағалы металды бұл әдіспен ерту өткен ғасырдың алғашқы 20 жылдығына дейін қолданылған. Болат Атырбаев қолдан құйылған әшекейлердің түрт тұрпатынан бөлек, оның ерекше тылсым әсері де болады дейді. Қазіргі заманауи бауырларымыз осы газбен пайдаланады. Бұл да өте жақсы, бірақ та мынау ағаш көмірмен жұмыс істеп, мына көрікпен жұмыс істегенде бұның өз алдына бір энергетикасы ерекше. Бұл тылсым дүниемен бір байланыс болғандай боласың. Көненің көзін қайтадан қалыпқа келтіріп жүрген ақтөбелік зергер елбасы мақаласындағы ежелгі металлургия туралы айтылған. Әрбір сөзбен келісемін дейді. Қола, мыс, мырыш, темір мен күміс алтынды өңдеуінде қазақы құрал саймандар заманының алды болған. Бұл сол заманда озық технологиялар. Ол заманда компьютер жоқ, жаңа технологиялар жоқ. Сол заманда өзінің технология ескі құрал саймандармен өте жоғары деңгейде жасалған дүниелер. Бұл аз нәрсе, мына білезік болсын, құдағи сақина болсын, өңіржек болсын. Бұл геометриялық формасын, үш бұрыштар барлығы да жоғары деңгейге келтірілген. Мен кейде сызғышпен де есептеп қарап отырам. Бәрі тепе-тең миллиметрге дейін бәрі есептелген. Зергер өңірде қолөнершілер үйін ашуды да өтінеді. Себебі тарихи жәдігерлерді қарапайым құрал саймандармен жасау әдісін түсіну үшін терең зерттеу қажет. Ал бірнеше шебер бас қосып, орта ғимаратта еңбек етсе, ата өнері қайтадан ортаға оралатындығына сенімі мол. Елбасының жолдауында да рухани жаңғыру бағдарламасында бұнда жақсы айтылған. Біз өз тарапынан архивер, біз оны қолдап, бір оны жалғастыруымыз керек, болашақ жастарға қалдыруымыз керек біз міндетті түрде. Бұл бағытта алғашқы нақты қадамда жасалды. Жаңадан ашылған облыстық тарихи өлкетану музей ғимаратында археологиялық жәдігерлермен қатар Болат Атыраубаевтың да өнер туындылары тізілген. Мансұр Есқожин, Айнадий Молдабеков, Айбек Даутов, Гүлмира Досмұратова, Ақтөбе. Жаңа жылға санаулы күндер қалды. Мерекелік шаралар павлодардың барлық мекеме ұйымдарында өткізіліп жатыр. Тіпті осы күндерде аяз ата мен ақшақардың дәурені жүріп тұр десе де болады. Павлодарда 10-нан астам мерекелік агенттік жұмыс істейді. Аяз ата мен ақшақардың қызметі 5-тен 12 мың теңгенің айналасында тұрақтаған. Ал киімді жалға беру құны 5 мыңнан басталып 10 мың теңгеге дейін барады. Алайда кейбір азаматтар аяз ата қызметіне кәсіптен бұрын хобби ретінде қарайды екен. Әзірге осы, ал қазір тікелей эфирде таңғы хабар ақпараттық тамдық бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Келесі эфирде жүздескенше.